Міне қыздар, шәкірттерім, қараңыздар, бізге осындай кондиционер вентилятордан тағы да келіп отыр. Қазір мына жерде 150 штук келіп отыр. Если алам дейтін болсаңыздар, үлгеріп қалыңыздар. Бұл уже бір күн, екі күнде таусылып кетеді. Ертең таусылып кеткен соң ренжіп отырмаңыздар. Мен алған жоқ, маған жетпей қалды деп. Бұл бізде 2 в 1. Яғни бұл жерде вентилятор болады, еще кондиционер. Мынаны қазір қараңыздар, мынандай өзінің нелері бар. Көк бутылочкалар бар, ішінде ұнтағы бар. Егер мына ұнтаққа сіздер су құйып, бұны морозилкаға сап қойсаңыздар, бұл как фреон болады да, ішіне сап қойсаңыздар, салқын ауа жібереді мына жерде. Өзінің бағасына өте лайықты дүние. И және мынандай былай айналады, бір жыраға ғана емес, осылай былай айналып тұрады.